Все, Николай, успокойтесь, отрезвитесь. Масхалде уытсыздандыру орталығына жеткізілген азаматшаны дәрігерлер шылы сөз айтып тыныштандыруда. Араққа сылқия тойған әйел, ес түсін білмесе керек, мұндағыларды біраз әбігерге салды. Сөйтіп орталықтың қызметкерлері амалсыздан күш қолданып, әйелді әрең дегенде ішке кіргізді. Тәртіп сақшылар көбіне мұндай маскүнемдерді осы орталыққа жеткізеді. Өйткені шайтан суға тойып алғандар өзгенің тыныштығын бұзып қана қоймай, қылмысқа дейін барады екен. Бірақ тәртіпті бұзғандар полиция бөлімшесіне емес осы уытсыздандыру орталығына жеткізіледі. Өйткені алкогольді ішімдікке сылқия тойғандарға мұнда медициналық әрі психологиялық көмек көрсетіледі. Осы мақсатта мекемеде 6 дәрігер, 5 фельдшер, 6 медбике және 3 бақылаушы жұмыс істейді. Өшірді біз науқастың дәрежесін анықтаймыз. Дәрежесі оғанда егер женгіл дәреже болатын болса, науқасқа жаға беседі өткіземізді, науқасты қайтарлады. Ал орта дәрежелі болатын болса, науқасты полынсы тексеріп, қосымша аурулары болмайтын болатын болса, айықтырғыш қолымтасына жақтызылады. Уытсыздандыру орталығы темірмен қоршалған, сырттан кез келген адам кіре алмайды. Бір палатада 4 орын бар, бірақ палата деп аты аталғанмен бір төсектен басқа еш нәрсе жоқ. Айта кетейік, мұндағы мамандар орталыққа жеткізілген азаматтардың медициналық ем қабылдауында назардан тыс қалдырмайды. Мәселен, жыл басынан бері маскүнемдікпен жиі түскен 2770 адам ем қабылдау үшін наркологиялық диспансерге жіберіліпті. Масты халде анықталған, яғни спирт ішімдіктерді жүйелі түрде қолданатын адамдарды біз профилактикалық топқа есепке бақылауға аламыз. Бізде стационардағы ем бұл детокс терапия деп айтылады, яғни науқастарды комплексті түрде ем жүргізіледі. Наркологиялық диспансерде азаматтар 2 апта ем қабылдайды. Мұнда маскүнемдер үшін медициналық қызмет арнайы көрсетіледі. Соңғы уақытта мұнда емделуші азаматтардың қатары көбейгенмен, дәрігерлер есепке алынатын маскүнемдердің саны азайып келеді дейді. Лаура Нақпызы, Бауыржан Жүсіпов, Дилшат Адашев, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.